Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылардың қатарынан бірінші болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк түймесін баса кетіңіз. Атырау облысында жантүршігерлік жол апатынан 2 адам қаза болды. Жүргізушісі сапар алдында 2 мәрте ескерту алған. 2 қаңтар 2024 жылы Атырау облысында жантүршігерлік жол апатынан 2 адам қаза болды. АТП пресс.кз. Атырауда жантүршігерлік жол апатынан 2 адам қаза тапты деп хабарлады Түркістан.кз, Массагет.кз сайтына сілтеме жасап. Жүргізушісі сапар алдында 2 мәрте ескерту алған. 2 қаңтар күні сағат 8:30 шамасында республикалық маңызы бар Ақтөбе-Атырау-Астрахан тасжолының 426 шақырымы тұсында Toyota Alphard автокөлігінің 1993 жылы туған жүргізушісі басқару жүйесін игере алмай аударылған. Салдарынан көлік жүргізушісі мен бір жолаушысы оқиға орнында қаза тауып, 3 жолаушыға алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Айта кетейік, автокөлік жүргізушісіне оқиға болар уақытқа дейін патрульдік полиция қызметкерлері Қызылқоға ауданы, Миялы және Сағыз ауылдары тұсында орналасқан бекеттерде 2 мәрте ескерту берілген. Толығырақ төмендегі сайтымыздан көре аласыздар. Егер де біздің видео ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып кетулеріңізді сұраймыз.